уақытта Бейжіңдегі билік палестиндіктерге қолдау көрсетіп жатыр. Мәселе осы елдің жетекшісі Махмуд Аббастың мәлімдемесіне қатысты. Ол күні кеше Израиль мен ақш арасындағы барлық келісімнен бас тартатынын мәлімдеген еді. Оған еврейлердің арабтарға тиесілі жерлерді иемденгісі келгені себеп болған. Толығырақ келесі бейнематериалда. Палестина мен Израиль арасындағы шиеленіс өршіп барат. Аймақтағы бейбіт келісімнің орындалмауы Қытай дипломаттарында бейжай қалдырмады. Халықаралық қауымдастық бейбіт келіссөздер негізінде тараптар арасындағы кикілжінді шешуі тиіс. Қытай Біріккен Ұлттар Ұйымының қауіпсіздік кеңесінің қарарымен екі елдің жобасы палестиндердің мәселесін реттейді деп санайды. Оған құрметпен қарау керек. Палестина мүдделі тарап болғандықтан оның ұстанымына құлақ асқан жөн. Палестиндіктер бейбіт келісім аясында екі ел арасын бөліп тұратын шекарасызығының 1967 жылға дейінгідей болғанын қалайды. Олар Иордан өзенінің батыс жағалауында және Газа секторында өз мемлекеттерін құрып, шығыс Иерусалимді астана етіп жариялағысы келеді. Израиль оған келіспейтін анық, оның үстіне Иерусалимді арабтарға бермейтіні бесенеден белгілі. Бұл мәселе Біріккен Ұлттар Ұйымының кезекті жиынында да талқыланды. Израиль аннексиядан бас тартуы керек. Палестиндердің жетекшісі квартеттің барлық мүшелерімен бірлесіп әрекет етуі тиіс. Палестина президенті Махмуд Аббас көмек сұрап Путинге де хат жолдады. Ол таяу шығыстағы мәселені шешу үшін Мәскеуде конференция өткізуді сұраған. Ресей жетекшісі палестиндіктерді қолдайтынын айтқанмен арнайы жиын өткізуге ешқандай уәде бермеді. Дегенмен осы мәселені реттеуші төрттікке кіретін ұлттар ұйымы, Еуропалық одақ, ақш және Ресей жақында басқосу өткізуі тиіс. Әзірге тараптар өзара ақылдасып жатыр. Кездесу уақыты әлі нақтыланған жоқ. Әлия Текенова, Атамекен, Бизнес арнасы.